Саламатсыздар ма, қымбатты оқырмандар, маған дайректе өте көп сұрақтар болып кетті. Катар Доха қаласында өтетін шыңға шық тренингімнің ақпараттарын дәл осы тікелей эфирде қазір сіздерге айтып өткім келіп тұр. Осы уақытқа дейін Дубай қаласында 50 адамға, Турцияда 100-100-ден 2 рет, Дубайда 2 рет, және Турцияда Анталия қаласында 2 рет, сонда 4 рет қой деймін. Ғажап лайп атты семинар болған болатын, ретрит бір апталық. Тура соны жаңа форматта бір апталық өзгерген құралаймен, өзгеріске түскен құралаймен сіздерге осы алдағы уақытта 28-ші ақпан күні ұшамыз, 7-ші наурыз күні қайта қонамыз Астанаға. Осы даталарды жазып қойыңыздар болады. Сол туралы айтқым келген. Толық ақпарат бергім келіп отыр. Бұл бір апталық тренинг. Трансформационный. Адамды толық жаңартатын, жасартатын. Райгүл ханым, сәлематсыз ба? Люблю, благодарю. Баршаңызға жалынды сәлем. Астанадан баршаңызға жалынды сәлем. Егер де өзгерісті жаныңыз қалап отырса, осы уақытқа дейін бір потолокқа келіп тіреліп отырсаңыз, ары қарай өзіңізді қалай дамытарыңызды білмей отырсаңыз, осы бір апталық тренингқа сіздерді шақырам. Перелет проживание Рексес отелде. Анара, бір минутқа келе қойшы. Самсунг телефонды бере салшы. Рексес отелде все включено. Ешқандай ақша шығармайсыз. 600 мың теңге туда обратно. 7 күн проживание. Және толық трансформационный тренинг. Өте керемет болады. Сондықтан міндетті түрде барам деушілер болса, ертерек хабарлассаңыздар, себебі баға қымбаттап отыр. Құралай ханым, мен билет алдым дейді. Жоқ, Катарға мен бай болайықты айтып жатқан жоқпын. Қазір Катар Доха қаласындағы ақпаратты сіздерге айтып жатырмын. Мына жерге маған нені жазып бере саласың ба вопросникқа? Катар Доха 28-нен неге дейін? Мен неме кіріп жаңа вопросникқа. Қарашаштан аласа шақпараты 28 неге и қарашаштың номерін. Нәшел жазып жүр. Өзіме миллион теңгені құйдым, Катарға алдым дейді. Керемет, керемет. Катарға 600 мың теңге, Доха қаласына және Рексес отелге. 5 жылдызды, енді әлемдік бренд Рексес отелді білесіздер. Бір апта бойы өзіңізге, миыңызға, жаныңызға тыныштық және жаңа форматтағы жаңа тренингқа сіздерді шақырам. Күнделікті таңертең пляждың жағасында йога жаттығулар болады. Адамды өсіретін, өндіретін, денедегі блоктарды шығаратын. Катар қаласы биыл чемпионат мира өткен болатын. Өте керемет. Шейх Амозаны білесіздер. Катардың шейхінің әйелі. Баламен баруға болады, бірақ балаңызды няня ма, мамаңыз ба, қасыңызда біреу қарау керек. Себебі таңертеңнен кешке дейін сізде тыным болмайды. Тек қадам өзіңізге қарап жүресіз. Таңертең таң йогадан басталады. Содан кейін спада өзіміздің әйелдерский Райгүл ханым. Ол сіздің миыңыздағы шектеу деймін ба, не деймін? Это ваши тараканы. Жолдасымызды қалай көндірсек болады дейді. Негізінде жолдастарыңызбен барғаныңыз дұрыс, себебі мен Талғатпен бара жатырмын және біздің айналамыздағы Мейрамгүл құрбым өзінің жолдасымен бара жатыр Бақытпен. Көптеген отбасылық ерлі-зайыптылар бара жатыр. Бұл тренингті ерлі-зайыптыларға көбірек арналған отношение, қарым-қатынасты жақсартатын тренинг. Сондықтан ақшаның түбіне жетпейсіздер. Уақытта, өмірде сіздердің өздеріңізге деген өзгерістеріңізге арналады. Өзгеріс бірінші өзіңізден басталу керек. Жаңа қосылдым дейді, шыңға шық, өмірге шыңға шық болғыңыз келсе, шыңға шыққыңыз келсе, биікке шыққыңыз келсе, онда міндетті түрде өзіңізге инвестиция қойыңыз. Қашан барамыз дейді, 28-ші, қазір мен мына жерге жазып қоямын. Райгүл ханым, рахмет, вы тоже супер. Вы вообще супер мега женщина, вы женщина. Огонь. Кереметсіз. Жасын ғой, ә? Қазмем мына жерге. Міні.
Доха қаласындағы тренинг 28 ақпан 7 март болады. Толық ақпарат алу үшін қарашышқа жазыстар. Новый потолокқа шығуыңыз керек. Я, осы адамда негізі мақсат бітіп қалады, арман бітіп қалады, сезімдер өшіп қалады. Сезім өшкен кезде жаңа сезімдерге, жаңа өмірге, жаңа ақшаға адам өзін-өзі жетелеп алады. Егер де қиялдап біреу кеп мені өзгертеді деп отырсаңыз, ол және шынмен ертек әңгіме болып кетеді. Өзім ауылда отырған кезде, сол 2000 жылдардан бастап, 2000 доллардың Тойотасын айдап жүрсемде 5000 долларға осындай ретриттар 2 в 1 өзімнің демалысыммен және осындай миыма деген өзгерісіме ақша құятымын. Барлық ақпаратты мына жерден аласыздар. 600 мың теңге ол перелет и проживание, а бір апталық тренинг ол 500 мың теңге тұрады. Сонда бір адамға 1 миллион 100 мың теңге кетеді. Күйімді алып алсам пайдасы өте керемет болады. Негізі күйеуімен бару керек. Күйеуімен барған кезде сізде жұбайлар бар әңгімесі таусылған дейді. Мына ер адамнан әйел өсіп кетіп жатса, мышлениесі өзгерісі, мынандай ойы өзгеріп өсіп кетіп жатқан кезде, сіз ертең қасыңызда күйеуіңізді жақтырмай қалатын боласыз. Оның әңгімесі сізге қызық емес болып қалады. Сіз көбірек ақша тауып кетесіз, энергияңыз көбірек болып кетеді, активный болып кетесіз. Спортсменка, жаңағы не дейді, ана комсомолка, бизнесменка сіз болып кетесіз. Мен ақшадан қиналмаймын, жолдасыма қалай айтуға болады, инстаграм деген бір бәле болды деп шығады дейді. Жолдасыңызбен бірге шығыңыз. Бір апталық ретрит, өзгеріс, даму, бірге барып келейік деп, тем более Катар жақында ғана әлемнің президенттері барған, әлем мықтылары барған, Месси өзінің кубогын алған, кәдімгідей жаңағындай бір энергетикаға толы, тамаша жаңа қала және 5 жұлдызды керемет Риксос отелде. Риксос отелді таңдағаным, ол кәдімгідей мықтылардың баратын жері, ол жерге барған кезде оның өзі медитация болады. Басқа кеңістік, басқа әлем, жаңа дүние іштегі қызғанышымызды қабыт, сол қызғанышыңызды, жалқаулығыңызды, әлсіздігіңізді, бойдағы бүкіл жамандықтың барлығын сол жерде жоқ қыласыз. Туф, жауап бермейсіз ғой дейді Искакова. Адамнан 600 теңге ғана ма, или барғанда бәрін өзімізден ба? Бір адам 600 теңге төлейді, оған перелет, Флай Арыстан мен Катарға, қазір прямой рейс 5 сағат, обратно 5 сағат, иә? Туда обратно билет, чартерный рейс, одан кейін Риксос отелде 7 түн, 8 күн боласыз. Тамақ толық бесплатно. Коктейль, алкоголь, енді не ішкіңіз келеді, бәрі тегін. Бассейн, спа полностью тегін. Высший пилотаж, жоғарғы сервис. Риксостарды білесіздер, Астанада да, Алматыда да, қандай Чимкентте де қандай Риксос екен. Әлемде одан да керемет. Катардың жаңа салынған Риксосында өзіңізді нағыз ханым, нағыз ханшайым болып сезініп келесіз. Ол жерге кіргеннің өзінде сізге медитация болады. Кіргеннің өзінде трансформация болады. Визуализацияға, жаңа өмірге, жаңа өзіңізге міндетті түрде барыңыз, жасаңыз өзіңізді. Адам басына 600 мың теңге, ол туда обратно перелет және отельде жату. Ал енді менің тренингім толық 500 мың теңге бір аптаға бір адамға болады. Тренинг кім өткізеді дейді? Құралай ханым өткізеді. Және менің Мирамгүл деген подругам бар. Мирабелла амбассадор деген осы инстаграмда парақшасы бар. Мирамгүл өзінің бір керемет лайфхактармен бөлісетін болады, практикалық семинар жасайды. Уақыты өзгерді Катардың, себебі бізде қазір Риксос деген отельді алдық, алдында Хилтонды алған болатынбыз. Енді бұл не деген сынақ, не деген қызық болғанын білмеймін. Негізі басында Мальдив деп турагентпен келіскен болатынбыз, артынан Дубай дедік, енді Катар дедік. Сонымен осы үшінші нәрседен тоқтадық. Уа алейкум салам, бұл қай қалада дейді? Доха деген қала, Катар елінде. Күйеуіңізге тренингке қатысады. Міндетті түрде күйеуіңіз қатысады, себебі қанша ақша кетеді бір адамға. Барлық ақпараттар мында жазылып тұр. Бір адамнан тек қана 600 мың теңге шығады және ол толығымен басқа нәрсен бәрі тегін. Миыма демалыс керек, күйеу жоқтар қалай дейді. Жалғыз өзіңіз барсаңыз да болады. Жалғыз өзіңіз барсаңыз, тек қасыңызда бір номерді басқа қызбен жатасыз. Бір номер 1 миллион 200 мың шығып тұр қазір Риксоста.
жеті күнге 600 000 бір адамға. Ну енді біздің осы инстаграмдағы өзіміздің айналамыздағы өте мықты қыздар тура сіз секілді единомышленницы. Татар еліне барып шыға алмай қалмаңыздар. Татар елі емес, Катар елі. Арабтардың Катар деген әлемдегі ең бір жоғары деңгейдегі мықты ел. Жолдасыңызбен барсаңыз 1 200 000 кетеді. 28 мен 7 аралығында я. Аха, дұрыс айтасыз. Мен қандай ой ақша болса, онда YouTube-тан тегін эфирлерімді тыңдап отырасыз. Байғой қыздар, өсем деген адамға, өзгерем деген адамға ақша табылады, бәрі табылады. Адам өзіне ақша қою керек, өзіне ақша қою керек. Білмеймін, мен ауылда отырған кезде сол 25-30 жасымда ақша таптым. Москваға да, Түркияға да, Киевке де, Оңтүстік Америкаға да ақша табылды. Егер таппасаңыз, 25-ші жыл өтеді. Қазір 23-ші жыл ғой. 25-ші жылда да сіз осы қалыпта отырасыз. 30-ші жыл болады, 2030 сізде ол ақша қайдан деп отырасыз. Мен өзіме 2002 жылы осы трансформационный бір өмірімдегі психология әлемі, өзін өзі тану әлемі басталды. Өзіме сондай бір рұқсат бердім дамуға, өсуге. Әлі бір рет өкінген жоқпын. Миллиондаған ақшаларым кетті. Астанадан пәленбай үй, Алматыдан пәленбай үй кетті намыйға. Ешқашан одан қиналып көрмеппін. Вау деп жеңіл өмір сүрем, парашюттан секіргім келген күн секіре салам. Ақшам болса ойланбастан барар едім дейді. Ақша жоқ кезде бара алмаған адам ақша бар кезде де бара алмайды. Шыпайды, шын айтам. Апарзан дейді, шынмен арзан, себебі Риксес отелді 7 күнге, 7 түнге, 8 күнге 600 мың теңге ол өте арзан болып шығып тұр. Дубайдан парашюттан секірген бейін. Бүгін сторисқа Дубайдан парашюттан секіріп жатып, талып қалған ер адамның несін қойдым, видеосы, рилсын. Қараңыздар, шол жерге шынмен жүрегіндегі түгі бар адамдар барат. Мен өте еркін адаммын. Осы еркіндікке мен осы өзіме ақша құю арқылы, өзіме уақыт құю арқылы жеттім. У меня свобода мышления, свобода финансовая свобода, свобода жизни. Өзіме тәуелсіздікті, мына Қазақстан елі секілді, өзіме тәуелсіздікті осылай жылдар бойы оқып жүріп алдым. И өз жоспар бар әйелмін. Адам өз жоспарымен жүргенде адамда бойында жалқаулық та болмайды. Қызғаныш та болмайды, көре алмаушылық та болмайды. Тек қана жеп жеңіл жақсы қасиеттермен жүресіз. 1 200 000 бересіз, билет бәрін өзіміз аламыз. 1 100 000. 1 200 000 емес, 1 100 000. 600 мың теңге перелет проживание. Риксес отелде все включено, он инклюзив дейді ғой. Барып жүрген қыздар біледі. Түркияға, Дубайға барып жүргендер. Үш уақыт тамақ тегін, еще Риксеста ағыл тегіл дүние ғой. Өзіңді жоғарғы деңгейге желкеңнен сүйреп алып шығасың. Өзіңнің бір мына не дейді? Байлықтың энергиясына өзіңді сүйреп алып шығасың. Мен өзім солай істедім. Өзім кезінде солай істедім және соны сол жолды көрсетіп жүрмін. Жолдасым екеуіңізге 1 200 000. Бибігүл замандасым, жерлесім, рахмет Нарынқолдың Нарғызы деп жатыр. Мұқағали атамыздың. Оқымайсыз ғой мені жиенау дейді. Дәметкен Багажова деген кісі не жазды екен? Оқып отырмын ғой мені. Қағали атамыздың бүгін туған күні. Ең бірінші бақытым халқым менің, оған берем ойымның алтын кенін. Ал екінші бақытым тілім менің, таш жүректі тіліммен тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түңілсемде, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген. Десе мен оған отан дерем деп, ар жағын ұмытып отырмын. Өте көп Мұқағалидың. Я вас люблю, дит. Я вас тоже люблю.
Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерін біз негізі 5 жасымыздан мектепке, нолевой классқа барғаннан жаттайтынбыз. Мен поэмасын 5 жасымда айтатынмын. Большевиктер, о менің тарландарым, менің асқақ айбынды армандарым деп. Әріптестің табысына қызығу дұрыс емес, білсем де ішімде бір нәрсе болады. Пока сіз әріптестің табысына қызғанып отырсаңыз, ешқашан өспейсіз. Жиен сіңілім, сізді жақсы көреміз дейді. Рахмет, нағашым, көп-көп рахмет сізге. Ертең Алматы қаласында Қуыршақ театрында Мұқағали атамызға арналған концерт болады, 16:00-де келіңіздер дейді. Адресін жазып жіберсеңіз Қуыршақ театрының, аха, мына жерде оқырмандар келсін. Бұрынғы өкпе ренішті қалай ұмытуға болады дейді. Осып ақырындап жылдар бойы таяқ жеп, қиналып, ойыңызға ой қосылып үйренесіз, немесе осындай тренингтерге келесіз. Мен осындай тренингті айтып отырмын. Бай болайық тренингі Атырау қаласына. Ертең таңертең Атырауға шайын деп жатырмын. 11-ші ақпан Атырауда болады, 18-ші ақпан Түркістанда болады және 25-ші ақпан Қызылорда қаласында болады. Кванттық әлем деп шулап кетті ғой, осы күнде психологтар қалай қарайсыз ол туралы? Квантовая физиканы, физикадан оқығыздар, я, квантовая механиканы. Квантовая механика деген мынандай кішкентай частицалардың секіруі. Например, атомдарды бүйтіп мынандай домалақ-домалақ шариктермен физикада үйретуші еді ғой, естеріңізде ма? Сол қазір бүкіл әлемнің энергия екенін ғалымдар зерттеп уже түсініп қойды. Мына қатты дене, мына стакан емес, бұл энергия. То, что мы видим, это иллюзия. Потому что уже ғалымдар уже дамып кетті. Біз ғана мына жерде қазір отырмыз. Ақша жоқ, өмір жаман, құралай жаман, елдің бәрі аңқау, елдің бәрі арзамза. В общем, бәрі сондай болып кетті. Қараңыздар, мына атомдардың ішінде молекулалар, молекулалардың ішінде атомдар, атомдардың ішінде ядро бар. Ядроның өзінің ішінде бос жерлер бар, соның өзі энергия болып тұр да. Өзіңіз бүйтіп ойласаңыздар. Сонда мына әлемнің бәрі энергия. Ал енді кванттық бұл даму деген, квантовый скачок деген, мына молекулалардың ішіндегі, ядролардың ішіндегі мынандай частицалардың секіруі. Сонда мына адам, қарасаңыздаршы, мына отырсыз да біреудің сабағына қатыстыңыз, немесе осындай тікелей эфирде, тегін эфирде отырдыңыз да, сіздің миыңызда бір ерекше бір қозғалыс болды. Вау деген. Оказывается, мен мына нәрсені дұрыс жасамай жүр екен ғой. Немесе менің мынауым дұрыс екен ғой. Ух ты, мен мынаны былай істейін деген. Қазір инсайт деп жатады, иә. И адамның көзқарасы бір ақ күнде өзгеріп кетуі мүмкін. Қазақтың бұл психологиясында, иә, мынандай бір мақалмен айтқан. Қазақтың өкпесі бөз, емі сөз дейді. Атам қазақ бір ақ сөзден, бір ауыз сөзден вау деп өзіне эффект алған. Вау деп өзгеріп кеткен. Қазақ өте жеңіл болған. Жайлаудан қыстауға, қыстаудан көктемге жаңа тез көшкен, жиналасып көшіп отқан. Иә, бізде қазіргідей жаңағы көтеніміз 5 тонна болып отырған аталарымыз ондай болмаған. Сондықтан мынандай ақпарат естідіңіз ба? Жүрегіңізде вау дедіңіз ба? Соған ілініп кету керек. Мынандай мықты адамдарға, өзін өзі жасап алған адамдарға. Менің өзгерісімнің кванттық мынандай скачок жасағанымның құпиясы мен адамдарды тыңдайды екем. Маған айтты ма Жанат Қожамжаров? Таңертең Құралай ханым, сен жетісіз туылғансың, саған деген көбірек жүру керек, саған 7 километрден көп жүру керек деді ма? Мен міне бір жыл бойы жүріп келе жатырмын. Барселонада 20 километр жүрдім. 20 километр жүрдім десем, мына диванда жатқан диванный критиктер маған бітеді ғой. 20 километр деген не ол? Ол ана Алматыдан, Астанадан Қосшыға дейін оған кім жүріпті дейді. Айфон өтірік алдамайды ғой. Менің үйімнен Барселонадан теңіздің жағасына дейін 10 километр болатын. Таңертең тұратынымда баратын, қайтып келетін. 2 сағат уақытым сол жүрісіме кететін. Қандай менде прорыв болды, қандай квантовый скачок болды. Маған Наталья Правдина айтты ма, армандар картасын жаса, үліп қой, ұш, самға. Алдым, жасадым. Мен 72 сағаттың ішінде адам естіген ақпаратын жасау керек, практикасына енгізу керек. Сол кезде ода квантовый скачок болады, сол кезде ода трансформация болады деді ма, соны мен жасадым. Менде мынандай болмайды екен. Например, қазір бір қыз жазатты. Мен мына сіздің айтқаныңызды істесем, сонда мен соны жүрсем, сонда менде деген кеше мен айтқан болатын, 40 күндік өзіңізге марафон жасаңыз, 40 күндік шілдетеріңізді шығарыңыз, 40 күндік өзіңізге жаңағындай бір баланы 40-нан шығарады ғой, сол секілді өзіңізге бір жақсы 40-нан шығаратын бір ритуал жасаңыз. 40 күн суға түсіңіз күнде кешке, душқа болсын, мынандай бір шелекке немесе тазикке немесе кастрюльге, үйіңізде ванна жоқ болса 10 литр суға бір пачка тұзды құйыңыз да құйыныңыз.
немесе бір күн марганцовкамен жуыныңыз, ваннаға себіңіз да марганцовканы прям 10 минут кішкене шомылып шығыңыз, бір күн ромашкаға түсіңіз, бір күн чабрицке түсіңіз, бір күн сабынға түсіңіз, өзіңізді қырқынан шығарыңыз. Таңертең тұрдыңыз ба, прям А4 қағазды алыңыз да холодильниктің бетіне жазып қойыңыз, бүгін 9 февраль бастадым, 7 километр жүрдім, птичка молодец, 5. 7 километр жүрмей 3 километр жүріп қойсаңыз, өзіңізге 3 қосыңыз, 3 қойыңыз. Баға қойыңыз өзіңізге, жұмыстаныңыз. 40 күн өзіңізбен жұмыстаныңызшы, миыңызда мынандай квантовый скачок болады. Өзіңізбен жұмыс істеңіз. Ешкім сізге келіп бүгін миллион ақшасын немесе керемет жігіт сізге келіп күйеуге тиіп немесе үйлене салмайды. Пока сіз өзіңіз мына ауыр көтеніңізді көтеріп шықпағанша, А4 қағаз алыңызда таблица сызыңыз. Бүгіннен бастап 9-нан бастаңыз да, 9 февраль бүгін Мұқағалидің туған күні. 9 мартқа дейін бастаңыз. Міне, бүгін таңертең тұрам, 7 километр немесе 5 километр өзіңізге примерно қойыңыз, жүрем. Сосын, жүгіріп келдіңіз ба, душқа түсіңіз. Жуыныңыз, тұзбен, марганцовкамен, иә? Одан шықтыңыз ба, 20 минут отырыңыз да, дұға оқыңыз. 20 минут. Отырыңыз да, білмеймін, өзіңіздің білетін дұғаларыңызды қайталай беріңіз. Аятул курсиді 20 рет қайталаңыз, фалах пен насты 40 рет қайталаңыз. Егер жоқ, мен арабша айта алмаймын, тіліме келмейді, это мне ничего не даёт десеңіз, просто Алладан дұға тілеңіз. Менің ана жұмыс таптерім бар. Бүкіл әлемдегі Джозеф Мерфи, Джон Кейхалардың дұғаларын қазақша аударып қойғам. Е Аллам, өз іліміңнен қайыр тілеймін, өз құдіретіңнен қуат тілеймін. Қазақша сөздермен айтыңыз. Мен сенің алдыңда қайыршыдай телміріп, күнәларым үшін кешірім сұраймын. Адам бірінші күндер 20 минутқа шыдамайды. Жыбырлайды, қыбырлайды, арқасы батады, жылағысы келеді, көзіне де су ішкісі келеді, тұрып кеткісі келеді, телефон шырылдайды, біреуге WhatsApp-қа жазғысы келеді. Дата болып мына албастылар басып отқан тұрғызбайды. Бірінші күні 10 минутқа шыдаңыз. Таймер қойып қойыңыз, будут нені қойып қойыңыз. 20 минут отырыңыз, шыдаңыз, тілеңіз. Ана раш бер. 20 минуттан кейін міне осы 3 процедураны 40 күн жасаңызшы, күнде тоқтамай. И оны холодильникке ма, төсегіңіздің басына ма, А4 таблицаны қойыңыз. Мысалы, 8 жүрдіңіз, 9 жасадыңыз, 10 жасадыңыз, 11 жасадыңыз, 12 жасадыңыз. И 13 күні құда күтуге кетіп қалдыңыз, тойға кетіп қалдыңыз, ұмытып кеттіңіз, асықтыңыз, шаршадыңыз. Да пошла ты, это құралай дедіңіз, иә. Ана қағаз көзіңізде тұрғанда мынандай өзіңізден өзіңіз ұялатын боласыз. Өзіңізден ұяласыз да 13 күн жарайды, өзіңізге 2 қойдыңыз, двоечница, блин дейсіз да, 14, 15, 16. 15 күнде маған қыздар нәтиже айтады ғой, мен өзімнің наставничествам, өзімнің қасымда сестренкаларымды гонять етемін, өзімнің бір оқырмандарымды гонять етемін. Сол кезде айтады, 15 күнде, біреулер 30 күнде, где-то вас прорвет, когда вы одно и то же бір нәрсені күнде жасаған кезде. Мен мысалы клубтағы қыздарды солай прокачиваю қазір. Если ты себя не прокачиваешь, да, если не кач-кач, то пись-пись пен ням-нямның ортасында отырасың. Боққа батасың, жейтін тока тамақ и тока ұйқыны ғана көресің. Одан басқа өміріңде тәтті сезімдер пайда болмайды. Маған қазір өзімнің өмірім тәтті. От себя кайфую. Ертең Катарға бара жатырмын. Оның арғын Дубайға бардым ана жолы. Парашюттан секірдім. Ой, жаным, жаным, міне, мынандай тәтті балам келді. Өмірім кайф, өмірім кайф, өзім кайф. Библиотекадан кітап алып кепті. Мә, бектірмі, есіктерден көрсетпей. Библиотекадан бал бұлақ деген кітап оқиым деп, міне, мына қараңыздаршы, не деген бала бұл. Кітап оқиым деп кепті. Мен қазір прямой эфирге кішкене шыға салайын, киімдерін шешіп, қолыңды жуа бер, қазір тамақ жейміз. Ау, жаным. Апай келмеді, қазір келе жатыр. Екіде келеді апай. Сен бүгін ерте шықтың ғой, мистер Казим сабағы болмады ма ағылшын? Неге болмады? Эфир сақталады, қайта айтып жатыр, сіз жересіз ба дейді. Эфирді сақтап қоямын, қайта айта алмаймын. Парашюттан секірген өте керемет болды. Өтініш, бақсылар шеше ала ма родовой программаны дейді. Білмеймін. Родовой программаны да, бүкіл өміріңіздегі программаны да қазір адам өзі шеше алады. Прокачайте себя. 20-шы ғасырда біз бақсыға, балгерге, экстрасенске, тетя Маша, баба Зина, құмалаққа сенсек, какой-то адам бізді көмектессе, қазір 21-шы ғасырда бүкіл әлем, Европаға барып оқып келіңіздерші, көріп келіңіздерші, адамдар сами себя качают. Қазір сіз өзіңізге өзіңіз бақсы, өзіңізге өзіңіз коуч, өзіңізге өзіңіз профессионал көмекші болуыңыз керек. Киміңді чешкеш, арқын, что-то су. 10 күн это вторник па? Или қашан? Бүгін вторник болса,
10 күнде қайтарып бересің е библиотекаға? Жаным. Ал мен қазір тоқтатайын, сразу сенен оқиым. Аха. Жоқ, келесі вторник 7 күн, бір апта. Кимің шешіп қолың жоқ қойшы, қазір кітап оқимыз дейміз. Сондықтан айтқым келгені, қазір сіздің проблемаңызды тек қана өзіңіз шеше аласыз. Ол үшін сіз мына мышлениеңізді өзгертуіңіз керек. Мышлениені өзгерту үшін мен секілді жетіп алған адамға лесіңіз. Мысалы, мен болмасам да біреу ұнай ма, Брайан Трейси ұнай ма, білмеймін, Айнұр Тұрсынбаева ұнай ма, кімнің өмірі сізге қызық? Балқия Балтабай, Қуаныш Шоңбай, жаңағы Наталья Правдина, Джозеф Мерфи, Джо Виттали, қандай адам сізге ұнайды? Қазір барлық коучтардың бәрі өзін жеткізіп атқан, олар өзін жасап алған. Маған Талғат айтатын ғой, неге осы коучтар бомж болдым, биш болдым, мне изменили, мне страдали, бірдеңкеге банкретке түстім, Давлатов шығады, 2 миллионға қарызға кірдім, рэкетке бөлтірейін деді. Неге олардың бәрі қиындықтан шыққан дейді? Мен айтам, адам бір қиындықты жеңген кезде өзінің ішіндегі бір мысы пайда болады, стержен пайда болады, мықты болады. И содан кейін ол соны тәжірибе ретінде мен секілді сондай қарызға кіргендер өзін өлтіріп тастамасын, қиналып қалмасын, өкініп қалмасын, жастар, менен кейінгі адамдар тура мен секілді дәрежеге жетсін деп айтамыз біз. Сол Давлатовтар, сол Нарбековтар өздерінің, мысалы, Луиза Хей рактан жазылған. И қаншама адамның рактан жазылуына ол көмекші болып кетті. Мен өмірімдегі қиындықтар арқылы өзімді жасадым. И соны сіздерге айталам. И осы тренингтерді мен уже арғарай жасамайтын шығарым, себебі мен полностью қазір Гербалайфтан гет статусына жеттік. И отбасылық бизнесті бастағалы жатырмыз. Бұдан кейін менің мүбәрәк жүзімді семинарда көрмей қалуларыңыз мүмкін. Себебі осы үш қаладан кейін бай болайық, Түркістанда, Атырауда және Қызылордада болады. Одан кейін Катарда ретрит жасаймын, одан кейін уже форматтар өзгеруі мүмкін и вообще семинар жасамауым мүмкін, потому что от этого я уже не кайфую бұрынғыдай. Солай, қымбатты оқырмандар, Дохадағы болатын тренинг 28 мен 7-сінде болады. Орындар саны шектеулі. 30-ақ орын алып тұрмыз. Сондықтан қазір мына жерде қарашашқа хабарласасыздар да, 600 мың теңге бір адамға, 500 мың теңге тренинг. Егер өзіңізге сол 1 миллионды сала алсаңыз, пожалуйста. Гүлі-гүлі жайнап, күліп ойнап жаңа қаланы Шейха Мозаның тұратын жеріне барып, бәріміз Шейха Моза болып келейік. Себебі жылап болдық, қиналып болдық, пахат етіп болдық. Надо взлететь. Ұшу керек. Сәлеметсіз ба? Қалайсыз? Прямой эфирде тұрмын. Жақсы сау болыңыздар. Бәріңізді күтем алдағы семинарларда.